Жалғастырамыз. Елімізде қуат көзін көрші Қырғыз елінен алатын елді мекендер бар. Ақысын төлеу үшін доллармен есеп айырысады. Онысы да аз ақша емес. Әр отбасы ай сайын тек жарыққа 15-20 мың теңгеден төлеуге мәжбүр. Ол аздай берешекті өтеу үшін ауылдағы бір ағайынды шекара асырып отырады. Тәуелсіз елде бұл не жағдай? Жергілікті билік не дейді? Мәселенің жай-жапсарын әріптесім Қымбат Дайырқызы тарқатсын. 200-ге тарта тұрғыны бар Жауғаш Батыр ауылы инфрақұрылымнан адам. Мұнда не мектеп, не медициналық бөлімше жоқ. Жарықтың өзін көрші мемлекеттен алып отыр. Кішкене жел тұрса өшіп қалады, замка кетеді, Қырғызстан өшіріп тастайды. Одан кейін 2 күн свет жоқ, 3 күн свет жоқ. Соның өзінде 150 мың, 160 мың, 15 мың, 20 мыңнан айлық светке төлеп отырмыз. Аймамай. Бір үй 15 мың, 20 мыңнан төлейміз. Тұрғындардың сөзінше елді мекен бұл жағдайға 90-шы жылдары тап болған өтпелі кезеңде қуат көзіне қажетті барлық құрылғылар мен сымдар қолды болған. Қырғызстаннан тәуелді болып алып жатырмыз. Ең жоғары межгасудар үстіне неменен тарифпен алып жатырмыз. Қырғызстанға бір адам апарып өткізу үшін шекарадан өту керек. Ояққа барып долларға айырбастап, оны жаңағы қайттан сомға айырбастап өткіземіз. Осын қиын. Күнкөріс болып жатыр бізде ауылда. Жауаптылардың сөзінше мәселені шешу үшін былтыр жобалық сметалық құжаттама әзірленген 532 миллион теңге болатын құжат биыл сараптамадан өткен. Жобаны қаржыландыру үшін тиісті министрлікке бірінші жарты жылында өткізген болатынбыз. Бүгінгі күнге министр тараптарынан әлі қолдау табылмай отыр. Аталған жобаға министрлік тараптарынан қолдау табылған жағдайда аталған елді мекені және Жауғаш Батыр елді мекенінде орналасқан екі Пагран бөлімшелерін тұрақты электр энергиясымен қамтамасыз етілетін болады. Демек ауылдағы жұрт күрмеуі қиын күрделі мәселенің шешімін аймақ емес министрліктің мақұлдауы арқылы күтпек. Оның өзіне 1-2 жыл қажет дейді жауаптылар. Қымбат Дайырқызы, Нұрлан Асқар, Жанболат Аңдабаев, Атамекен Бизнес.